Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Датчин Kz. Достар, короче, мен өзіме прокачка жасамақшымын 1500 алмазға. Достар, қазір бірінші очередь та пропуск алатын боламын и содан соң Скар Купидон түсіруге тырысамын. Енді түседі деп ойлаймын. Енді, достар, қазір пропуск алып аламын енді өзіме. Осы пропуск кімге ұнады, комментте жазып кетіңіздер, достар, лайк басып. Мыналарды алып алайық енді, көздеріңіздің алдында все забрать, все деген баса салайын, иә, достар. Так, осындай берді бізге. Мынаның бәрін киіп аламыз, достар, өйткені әдемі бұлар. Енді магазинге кіреміз, достар. Анау кроссовки бар, соны сатып алатын едім өзіме, достар, 200 теңгелік, 200 алмаз деген ғой. Одеждаға кіреміз, мынаны басамыз, аяқ киімге осыны сатып аламын. Осы ұнап қалды маған енді, достар, кішкене қолданбай ақ қоямын. Оружиеге барамыз да, Скар Купидон екен. Е, мына бәрі неғып бүйтіп тұр, е? Легендарныйға басайық. Мынау мынандай екен, мынау мынандай екен, мынау мынандай. Өйстіп көреміз енді, достар, амал жоқ. Или басын шығып көре салайын, иә, өйстіп көреміз да қайтадан. Мә, әлі сөйтіп тұр ғой. Скар Купидон жоқ қой мына жерде, әлі таппадым. Ема, АК, тағы АК, тағы АК. Е, АКлар толып қалыпты ғой. Осы Скар Купидон ба екен? МКлар, МКлар басталып жатыр енді, МКлар. Ема, немене ойлап осындай бактарға жым келеді бар ғой. Гарена Скарға жақындап қалдық. Міне, Скар Купидон. Короче, енді, ой, макс емес, макс емес, төртеуден ашамыз. Кішкене купон жоқ екен. Давай, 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 давай. Түскен жоқ. Нормаль күнге түсті, бірақ алмаймын мен, не қыламын оны. Так, үшеу ашып жіберейік енді, достар. Үшеуін түсіп кетсе, тағы зың болатын еді. Мә, осыны түсіре алмай жатып қой. Ана өтте біраз алмаз ашқанмын, осыны құртқанмын. Ема, түспеді бірақ. Мә, түсіп кетші, пожалуйста. Эмоция жасай берейік мына жаққа шығып, иә, осындай эмоцияларды жасап, мыналарды жасап жіберейік. Мына роботтағы эмоцияларын жасап жіберейік, достар. Тактиканы коллекцияға кіреміз да, достар, Скарды алып тастаймыз, скинін. Одеждаға кіреміз да, так, оружиеға деген ғой, одеждаға қалай кетті? Мынаны алып тастаймыз, мынаған кигізіп қоямыз мынадай етіп. Енді кеттік, магазинге кірейік, достар. Легендарныйға басамыз ғой, арғы жақтарында ғой Скар. Ну, примерно осы шығар, иә. Таптым енді. Біреу ашып көрейік, достар, екеу, біреу ашып көре саламын, иә, достар. Біреу түсіп кетсе, жынды болатын еді. Мә, 465 ағамыз алды. Үшеу ашамыз енді, достар. Үшеуден түсіп кетші, пожалуйста. Мә, әлі түспей жатыр. Е мое, достар, түспесе, жынданамын, мына жерде бомбить етемін. Осы Скарға бола алмаз құрттым бар ғой. Е мое, 1000 алмаз салдым. Давай, бесеу ашып көрейікші, достар, осы жолы бес. Ой, е мое, жетпейді екен ғой. Бір біреуден ашамыз енді, достар, амалы жоқ, бәрін бір біреуден аша берейік енді. Түсіп кетші, түсіп кетші, пожалуйста, Скар Купидон. Ақырғысын эмоция жасап, өйтіп бүйтіп түсіру керек бізге ма? Мә, достар, Скар Купидон түспейін деп тұр маған. Неме, түспесе, жыным шығады ғой, конкретно боламын мен. Значит, 1000 алмазым Скар Купидонға кетейін деп жатыр, достар. Ема, пожалуйста, түсіп кетші, пожалуйста, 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 пожалуйста. Легендарный ең аяқ жағына басамыз, короче. Значит, водяной осы, короче, мынау. Қазір бисмиллахи деп айтып жібере салайын енді, достар. Түсіп кетші, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Мә, тым түскен жоқ қой. Е мое, значит, не бар өзі? Ну, всеге басып, е мое, мына, короче, бірақ не бар еді ғой? Левовый ужас ашып көреміз, достар. Значит, енді левовый ужасты ашып көреміз. Түссе, түсті, түспесе, түспеді. Мен қақта тұра. Осы өйстіп қиналып тауып жүрмін, достар. Енді кешірім сұраймын, сіздерге де қолайсыз болып жатқан шығар енді, достар. Левовый ужас қақты. Ема, осындай кезде жоқ болып кетеді өйстіп шықпай. Так, левовый ужас, міне тұр екен ғой. Біреуін ашып жібереміз енді, достар. Түссе, түсті, түспесе, құрсын. Бірақ түскен жоқ. Юмпи 24 сағатқа түсті. И, достар, короче, не қыламыз, көріп жіберейік, неше күнге түсіпті анау Скар Купидон. Короче, мә, бір навсегда түсіремін ба деген едім. Мә, мынаны тақпай ақ қояйық, уже бітейін деп жатыр екен уақыты. Мынау бар екен Скар Купидон, 7 күн, 70 күнге түсіпті, короче. Мә, өйстеді ғой. Е мое, пропуск алдым мен, достар. И, короче, достар, осындай видео болды. Ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеліп, мені қолдап кетіңіздер, достар. Енді сол, осындай видео болды. Ал келесі видеода кездескенше, пока пока чоу.